қайрат жемесенің бастауы Қарабоз Қарабоздың жалындайды жастары Барыңды сал қатарыңнан қор қалма Қарабоз Кел оландар болашақтың достары Assalamu alaikum, арнамызға көз тіккен ағайын, құрметті ата-аналар мен балалар. Армысыздар спорт сүйер әлеумет. Дарабоз интеллектуал спорттық телешоуының 3-ші маусым 2014 жылдағы ақтық сайысын бастағалы тұрмыз. Облыс бойынша 32 команда бақ сынап, олардың ішінен тек қана екеуі үздік шығып, міне ақтық сынға жетті. 3-ші маусымның жеңімпаздарын білгіңіз келсе, арнамыздан ажырамаңыздар. Жүзден жүйрік шыққан командалармен таныс болыңыздар. Ақтық сында бақ сынайтын алғашқы команда Түпқараған ауданы Маршал Әбдіқалықов атындағы мектептен келген Қыран командасы. Ал олардың қарсыластары Мұнайлы ауданының нөмірі 8-ші орта мектебінен Тұлпар командасы. Ал ендеше сайып қырандарымызға әдеттегідей сәттілік тілейміз. Біздің бағдарламамыздың әдеттегі 3-ші командасы бар. Ол әрине балғындарымыздың өнерін бағалайтын Әділ Қазалқасы. Таныс болыңыздар, Медика кәсіби техникалық колледжінің дене тәрбиесі пәні мұғалімі Рахат Мелешев. Ақтау қаласындағы нөмірі 12-ші орта мектептің психология пәнінің мұғалімі Жазира Таңасар. Және де қалалық нөмірі 12-ші орта мектебінің дене тәрбиесі пәні мұғалімі Сәмбибі Тағамберді қызы. Шымыр болу жаттығудан басталады. Ендеше көңілді жаттығуға кезек береміз. Салауатты өмірі, айнымайтын томары Білімі мен ойкені, сөнбе сәуле шырағы Топты жарар дарабоз, табылады шымақта Бірлік сүйген шымырлар, дарқандалы оланар Ақыл қайрат жеңісінің бастауы Қарабоздың жалындайды жастары Барыңды сал қатарыңнан қор қалмай Қарабоз Кел оландар болашақтың достары Қарабоз Балалықты өткізбей Қор қиял мен ойыңмен Чемпион бол дені сау Таудай биік ойыңмен Дарабозда болайық, өнеріңді көрсетіп Замандасқа үлгі бол, танысым бар ел сені Ақыл қайрат жеңісінің бастауы Дарабоз Дарабоздың жалындайды жастары Барыңды сал қатарыңнан қор қалмай Дарабоз Кел оландар болашақтың достары Қалан қос, саған қарағанда секірту мен секіруді мен ептілеу сияқтымды.
Неге олай дейсің? Қыздарға негізі секіртпемен секіру өте оңай, ал енді ұл балаларға кішкене қиындық тудырады. Шамасы кішкентай кезіңде сен секіртпемен көп секірмегенің көрініп тұр ғой. Сабақты, кітапты көп оқыған сияқтысың. Ал біздің қатысушыларымыз осы күнге дейін секіртпемен секіріп ойнап көрді, сондықтан оларға қиындық болмайтынына кәміл сенімдімін. Олай болса біз сәттілік тілейміз, алда бірінші айналым. Неке алғашқы ойынымыз бастау алды. Бүгін күннің осыншама желдігіне қарамастан біздің қос командамыздың қатысушылары бар өнерлерін салу керек. Алғашқы әрине кезеңіміздің шарты бойынша қаламқасы өзің білесің, секіртпемен секіріп мәремен сөре арасын жалғау керек. Бұл жерде тек қана қаламқас мен ойымша жылдамдық керек сияқты. Әрине жылдамдық керек. Бұл ақтық сайыс болған соң үздіктердің арасынан оза шыққан екі команда барынша алғашқы болып келіп ешқандай қателіксіз қателік жіберіліп жатыр дегенмен бұл жерде. Иә, әзірге Тұлпар командасында бірнеше қателіктер бар. Себебі қойылтырған кедергілердің бірін қозғап кетті. Сонымен қатар жылдамдық жағынан да әзірге жай келе жатқан сияқты. Оларға жылдамдық керек. Сәттілік тілейміз балғандарымызға. Бұл тек қана алғашқы айналым, сондықтан ойыншыларымыз әлі де қыза қоймаған шығар. Иә, қан қызарту әлі алда, себебі алдымызда 3-1 айналым бар. Балаларымыздың шапшаңдығы ай. Ұлдарымызға шынымен де секіртпемен секіру қиындау тиіп жатыр мына жерде қаламқас. Сенің сөзің дәлел болып тұр. Дегенмен қатысушылар ақтық сайысқа үлкен дайындықпен келу керек еді. Әрине, кез келген мектеп, кез келген команда өздерінің жеңісі үшін дайындалады. Иә, бұл қос командамыздың да жақсы дайындықпен келгені көрініп тұрған сияқты. Міне соңғы ойыншылар мәреден сөреге дейін жылдамдық көрсетуде. Қыран тобының соңғы қатысушысы, мінекей соңғы қатысушысы қазір алаңға шығады. Жылдамдық керек, жылдамдық керек. Жоқ. Көрініп тұрғандай Тұлпар командасы артта келетін секілді. Секіртпеден айырылып қалып жатқан да жайты бар. Жоқ, бізде әлі бірнеше қыздарымыз бар екен. Қос қызымыздың қайсының жылдамдығы мықты? Айқап әттеген ай! Кім бірінші? Бұл жерде сауал қазылар алқасына қалайын деп тұрған сияқты. Алғашқы айналымыз сәлемді алды. Қазылар қандай баға береді? Оны өздерінен білейік. Дарабоз жарысының бірінші сайысында қалқы мен секіру жарысы болып өтті. Бұл жарыста оқушылар жақсы ойын көрсетті. Бұл жерде бірнеше ескертулер болды. Ақшықыр ауылының қан командасында бір ескерту, Мұнайлы ауданының 8-ші орта мектеп Тұлпар командасында 3 ескерту. Жалпы бағасы 8-ді. Ақшықыр ауылының қан командасы 8, Мұнайлы ауданының Тұлпар командасы 7 ұпай. Екінші айналым бізде бастау алғалы тұр. Екінші айналымның шарты бойынша Бауыржан көрсетіп келе жатқандай батпақтан өту, яғни екі шеңбер арқылы біздің қатысушыларымыз мәреден сөреге дейін алғашқы болып жету керек. Сайыскерлеріміз үшін бұл ойын таңсық емес, сондықтан сәттілік тілейміз. Екінші айналым. Екінші айналым бастау алды. Батпақтан өту, аты қызық ойын болғанымен бұл ойынның ешқандай құпиялығы жоқ. Балалар балшықтың арасында жүрген жоқ. Ең бастысы бұл жерде жай ғана шеңбердің арасынан секіріп мәреден сөреге дейін тез барып келу керек. Бар шарты сол ғана. Ең бастысы біздің қатысушыларымыз жылдамдық таныту керек. Сонымен қатар ешқандай кедергілер, қателіктер жібермеу керек. Әзірге қос командамызда тең деңгейде келе жатқан сияқты. Себебі ешқандай қателік кеткен жоқ. Әзірге мен білсем.
бул актык сайыс, сондуктан оюндары да, шарттары да кыйындау болуу мүмкүн. Бирок биздин катышуучуларыбыз баласы атка чапса, анасы үйүндө туруп такымын кысат дегендей, мына жакта отуруп жетекчилерге дейин үлкен кызыл үстүндө тіпті өздерінің катышуучуларына, балаларына, окуучуларына жай сөз менен эмес, айкай менен де жеткизип аткан сыякты өздөрүнүн пармендерин. Дегенмен бул жарыс, жарыс болгон жерде ондай-ондай болот. Азырге Тулпар командасы бир сата алды келе жатыр. Кабая, бул оюнда ким жеңиске жетет экен? Мынакей Кыран тобунун катышуучулары аз гана кателик жиберип атты, себеби белгиленген межеге дейін жетпей, бергі жақта қашықтықты азайтып, кері қайтып кетіп жатыр. Сонымен қатар тағы бір кедергі құлап түсті. Тағы да қайталап айта кетейік, біздің командада 10 қатысушыдан бар. Сондықтан ойынымыз ұзақтау болуы мүмкін. Дегенмен балалар ойынға түсіп жатқан кезде, қаламқас, сен маған келісесін шығарсың, белгілі бір сайысқа түсіп жатқан кезде уақыт өтіп кетеді ғой, құрғыр зымырап өтіп кетеді. Сондықтан да ол балаларға ұзақтық уақыттың ұзап жатқанын білінбейтін де шығар. Мен саған келіспеймін, өйткені бұл жерде соңғы ойыншылар мәреден сүреге дейін асығыстықпен жылдамдық көрсетіп келе жатқан кезде уақыт өтпейтін сияқты. Әрине, әркімге әр қалай. Кыран командасында әттегенай қателіктер өте көп. Әділ қазылар бағыстап отырған болар. Әрине, қазылар бағамдап бағасын қояды әлі. Бүгін жалпы Каспий жағалауында мына Каспий спорт кешенінде жалпы Ақтау қаласының басында күн кішкене бұзылып тұр. Себебі жел кемдеу. Соған қарамастан біз сайысымызды өткізіп жатырмыз. Ал қатысушыларымыз күн табиғаттың мұндай қытымыр мінезіне ешқандай мойынсұнбайтын секілді. Себебі олардың алдында тек қана бір ғана меже, бір ғана өздерінің көздеген мақсат тұр, ол жеңіс деген сөз. Ойын әлі де жалғасуда. Қатысушыларымыз ескеру керек, шеңберден аяққа қалмау керек. Мінекей, алғашқы ол Кыран командасы ойында аяқтады. Көзге оғаш көрінген қателіктер болғанымен, біз міне екінші айналымды аяқтадық. Ал әділ қазылар не дейді екен? Екінші сайысымыз батпақтан секіру болды. Бұл екі командада қателік өте көп болды. Сондықтан екі командаға да біз 7 ұпайдан бердік. Екі айналым бойынша бізде Кыран командасы алда келе жатыр. Сіздерге ойын ұнады ма? Әділ қазылардың бағасына қанағаттанасыз ба? Ұнады, бірақ біз бірінші келдік, сондықтан бір ұпай алға беру керек деп ойлаймыз. Қателіктер көп болды негізі, бірақ сонда да бірінші келдік. Бәрекелді, бұның барлығын әділ қазылар ескеріп отырған болар. Бізде алда әлі 3 айналым бар, сондықтан екі командаға да сәттілік тілейміз. Ай, қаламқас, тағы да бәсеңін қалың сен. Білесің бе, мектеп кезінде көңілді старт болса, осы ойын мүлде қалмайтын еді ғой. Иә, әрине есімде, біз талай жарыстарда осы
қаппен секіру арқылы өткізген болатынбыз, қалай жарақаттар алған болатынбыз? Ал біздің қатысушыларымыз, біз есейіп кетсек те, біздің кішкентай бала кезімізді еске түсіретін болады. Алда үшінші айналым, сәттілік тілейміз. Үшінші айналым міне бастауын алды. Әптегеннен аяқ қыран командасы белгіден бұрын бастап кетті. Бұл бір қателік. Қатысушыларымыз қаппен секіруде қаншалықты жылдам екенін қазір көретін боламыз. Әзірге ешқандай сүрініп, қабынып атқан ешкім жоқ, соған қарағанда дайындық жақсы болуы мүмкін. Қыран командасы бүгінге көп деген қателіктер жіберуде, ең бастысы олар белгіленген межеге дейін жетпей отыр. Ең бастысы жылдамдыққа мән беріп отырған сияқты. Бірінші жетуге, дегенмен мұны бірінші жеткенмен қателіктеріне қарап, баға да соған қарай бағамдалып қоятынын қатысушыларымыз жақсы біледі. Ақтық сайысқа жолдам алған ең үздік деген командаларымыз болатын, сондықтан жақсы ойын көрсетеді, жақсы көңіл күйде ойынды бүгінгі үшінші маусымда аяқтайды деген сенімдеміз. Ойда Тұлпар командасынан келген қыз баламыз шынымен де мүшеке шалынып қалады, бір емес бірнеше рет. Әйтеуір деп межеге жетті. Сайыс көңілді өтуде, себебі балаларымыздың кәдімгідей батырларша өздерін көрсетіп, жанын салып ойнап жатқаны бізді әрине қуантады. Себебі бұлар, осы балалар біздің болашағымыз, болашақ жастарымыз, еліміздің тұтқасын ұстайтын жандар екенін баршамыз білеміз. Ойынға барынша бар күштерін салып ойнағандар көрініп тұр, міне қапты жыртып алып, тіпті аяқтармен жүгіріп бара жатқан қатысушыларымыз бар екен. Енді қалып жатылған командаға қиындау болады, себебі екі аяқты тепе-теңдікте ұстай алмаса, ойын жақсы өрнекте бітпеуі мүмкін. Соңғы қатысушыларымызға жақындап келеміз. Қыран командасы ойынды алғашқы болып аяқтады. Әлі Тұлпар командасында бір емес екі қатысушы бар. Себебі ойынның шарты бойынша, сайыстың шарты бойынша барлық 10 қатысушыда мәремен сөйлеуін жалғау керек еді. Бірақ Тұлпар командасы бұл жолы шартты сақтап ұтты. Үшінші сайыс бойынша командалар қапшықтан секіруден өтті. Бұл жерде Тұлпар командасы 6 ұпай, Қыран командасы 7 ұпай. Тұлпар командасы қателігі жоқ. Қыран командасында қателік бар. Қыран командасы бірінші келіндіктен 7 ұпай қойды, а Тұлпар командасына 6 ұпай қойылды. Тағы да бір айналым өз мәресіне жетті. Үшінші рет Тұлпар командасы Қыран командасынан сәл артта қалған болатын. Дегенмен сіздерге бүгінгі ойындар ұнап жатыр ма? Біздерге ұнап жатыр, бірақ та біздің қабымыз әлсіз болды. Ол жыртылып қалғандықтан біздер кейін артта қалдық. Біздің қатысуымыз да осы жеңіс. Бәрекелді, дәл осындай көңіл күймен біз келесі кезеңдерге кезек береміз. Келесі кезеңді жариялауым керек, менің әріптесім қайда екен? Абракадабра!
Ай, мына қапшықтың сиқырлы жөні бар ау деймін қалам қыз. Кішкене Эй, рахмет. Ойыңызды жалғастырайық. Мен ішінде шын айтсам, демалуда қиын екен. Қатысушыларымызға қиындық тигізетін жайы бар. Дегенмен біздің ұландарымыз оған мойымайды. Алда 4-ші кезең. Дарабоз интеллектуалды спорттық тележобасының 3-ші маусымы міне біз ақтық сайысқа келіп жеттік. Қазір ойыншыларымыз 4-ші кезең, 4-ші айналым бойынша бақ сынауда. Иә, жүгіріп келіп, бір қапып түсіп, ана гимнастикалық төсеншеріміздің сонымен қатар ана туннельдің астынан өту біздің қатысушыларымызға қиынға соқпас. Дегенмен қыз балаларымыз сәлтен алып отыр, тіпті қажет десеңіз. Бұл Асқан дайындықтың көрсеткіші деп ойлаймыз. Қос командамызда жылдамдық жақсы, дегенмен Қыран командасына әлі де жылдамдық керек. Қатысушыларымыз қаламғас көріп тұрсың ба? Желдің күшімен ана дөңгелектен шыққаннан кейін, тоннельден шыққаннан кейін ұшып кетіп жатыр. Менің орнымда болсам, мені қайда мені қаламқас, қатысушыларым орнымда болса, сен де ұшып кететін сияқтысың ғой. Әрине, сонымен қатар қатысушыларымыз күннің ыстығына қарамастан осы тоннельдің ішіне кіріп, ойын көрсетіп жатыр. Бұны бағалай кету керек. Естеріңізге сала кетейік, дәл осы алаңда былтырғы маусым, 2-ші маусымның алаңында өздеріңіз білетіндей Таушық елді мекенінен келген Шахта мектебінің командасы, Бойтұмар командасы жеңіске жеткен болатын. Биыл тағы бір үздікті анықтаймыз, себебі мәреге таяп келеміз. Ал қайға команда алға шығады дәл қазір көретін боламыз. Мінекей соңғы қатысушыларымыз келеді. Иә, осы жолы Тұлпар командасы алғаш болып келді. Дарауыз жарысының 4-ші айналымында төсіншеде домалап тоннельден өту сайысында жарысқа қатысушылар жақсы ойын көрсетті. Бұл ойында Ақшықыр ауылының Қыран командасы 3 қателік жіберді, 6 ұпай. Мұнайлы ауданы қателік жіберген жоқ, бірінші болып келді, сондықтан 8 ұпай берілді. Мінекей ақтық сайысымыздың ақтық кезеңі қалды. Балалар дайынбыз ба? Иә! Бәрекелді. Көңіл күй жақсы ма? Иә! Ендеше осы көңіл күймен сайысты аяқтаймыз. Алда 5-ші айналым. Ай, мына күннің ыстығын ай. Дегенмен мына қаланың желіне де шара жоқ, табиғаттың ісіне. Қаламқас, не болды саған? Ойын аяқталып қалды ма? Жоқ, бауыржан, бұл біздің соңғы сайыстың ойыны емес пе? Шарты бойынша біздің қатысушыларымыз осы шаршыларды сөреге алғашқы болып жинау керек. Ендеше ақтық сайыс біздің жеңімпазды анықтайды. Сәттілік тілейміз. Иә, 4-ші айналымда 4 айналымның қорытындысы бойынша жалпы біздің қос командамыз тең тізіп тұр. Осы айналым шешетін болады. Демек біздің қатысушыларымыз намысқа тұрысу керек. Қазір мына шаршыларды кім алға шығып болып сөреге жинайды, сол жеңімпаз болады. Әзірге қос команда тең келе жатыр. 2-2-ден де 3-ші шаршы кетті. Бүгін күннің ыстығы сонша біздің қатысушыларымыз тіпті жалаң аяқ жүгіріп жүр қазір. Иә, керемет. Аяққа да арнайы шөптің кіріп атқанына қарамастан біздің қатысушыларымыз жеңіске ұмтылуда. Соңғы сайыс шуда жеткілікті бұл жерде. Дегенмен шаршыны әдемілеп жинақтау керек. Қос командада 4 ақ шаршыдан қалды. Кім алғашқы аяқтайды,
сол жеңіске жетеді. Алға алға командаларымызға сәттілік тілейміз. Мінекей көрдіңіздер, тұлпар командасы бар болған екі ақ шаршы қалды. Осы бетінен таймаса алға шығып, осы кезеңнің, осы жылдың үздігі болмақ. Кеттік. Мінекей бір ақ шаршы, бір ақ шаршыда кім жеңіске жетеді қазір анықтаймыз. Белгілі, мінекей тұлпар командасы жеңіске жетті. Міне біздің командалар дәл осындай көтеріңкі көңіл-күйде, осындай өте жақсы көңіл-күйде ойынды аяқтады. Бүгін 3-ші маусымның ақтық кезеңі соңғы сайысын ойнап бітірген болатынбыз. Тұлпар және Қыран командасы бізде соңғы ойынды көрсетті, өте жақсы ойын көрсетті. Жалпы дайындық қалай болды? Өте жақсы болды, бірақ осы ойында біз жеңуіміз керек болды. Өте ұнады бүгінгі ойын. Бәрекелді, ал енді Қыран командасы, сіздер бүгінгі ойын туралы не айтасыздар? Біз бұл жарысқа бір ай болып дайындалдық. Бірақ бұл сайыста біз ұтуымыз керек. Себебі бұлар ерте кетті. Ана дайындадым деген кезде бұлар ерте бастап кетті. Болмайды бұл. Міне, біздің командаларымыздың қатысушылары дәл осындай екі түрлі пікір айтуда. Әділқазылар ең соңғы шешімін айтатын болады. Сондықтан қазір әділқазылардың айтқанына назар аударайық. Соңғы сайысымыз бойынша ойыншылар жақсы ойын көрсетті. Бұл сайыста бірінші болып мәреге жеткен тұлпар командасы еді. Бұл командада тізбекті қателіктер көп болғандықтан біз оларға 7 ұпай бердік. Ал Қыран командасына 8 ұпай бердік. Құрметті көрермендер, 3-ші маусымды тәмамдап, Даровоз ойынының 2014 жылғы жеңімпаздарын білгелі тұрмыз. Ал дәл қазір марапаттау рәсіміне кезек береміз. Иә, 32 команданың арасынан оза шыққан, жартылай финалға келіп, үздік ойын көрсеткен 3-ші орын иелерін қазір бізге Сәмбибі Тағанбердіқызы жариялайтын болады. Сәмбибі ханымды ортаға шақырамыз. 3-ші жүлденің иесі кім екен? Диплом 3-ші дәрежелі Қазақстан Ақтау телеарнасының Дарабо спорттық ойын сайысының ойыны көрсеткен Мұнайлы аудан номер 6-шы орта мектеп жеңімпаз командасының ортаға қарсы аламыз. Бәрекелді, биылғы маусымның 3-ші орын жеңімпазы Мұнайлы ауданы нөмірі 6-шы орта мектептің жеңімпаз командасы. Жеңістеріңіз құтты болсын. Әрине 3-тің өзі күш деген бар. Сондықтан да 3-ші орынның өзі үлкен жеңіс. Құттықтаймыз жеңімпаздарымызды. Жеңімпаздарымыз арнайы сыйлықтармен марапатталды. Жартылай финалда топ жарған тағы да бір 3-ші орынды марапаттау үшін Жазира Таңатарғанын ортаға шақырамыз. Және бір 3-ші орынның иесі кім екен? Диплом 3-ші дәрежелі Қазақстан Ақтау телеарнасының Дарабо спорттық сайысында үздік ойын өрнегін көрсеткен Ақтау қаласындағы номер 27-ші орта мектебінің Сұңқар командасы марапатталады. Сұңқар командасы биылғы маусымда 3-ші дәрежелі орынды иеленіп отыр. Құттықтаймыз шын жүректен. Қошемет қайда жеңімпаздарға? Жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен марапатталуда. Осы сыйлықтармен алдағы уақытта өздеріңізді спорттық бағытта дайындап, шыңдап, биіктерден көрінулеріңізге тілектеспіз. Құттықтаймыз. Бүгінгі ойын тартысты өтті. Иә, бұл ақтық кезең болғандықтан мұндай ойын өрнегінің болуы белгілі де. Ендеше бүгінгі ақтық сайыстың 2014 жылғы Дарабоз ойынның 2-ші дәрежелі жүлдесін табыстау үшін Рахат Мелешпе сөз кезегі беріледі. Екінші дәрежелі дипломмен кім марапатталады? Қазақстан Ақтау телеарнасының Дарабоз спорттық сайысында үздік ойын өрнегін көрсеткен Мұнайлы ауданы нөмірі 8-ші орта мектеп тұлпар командасы 2-ші дәрежелі дипломмен марапатталады. Бәрекелді!
2-ші орынмен марапатталады. Жеңістерің құтты болсын. Тұлпар командасын шын жүректен құттықтаймыз. Мұнайлықтардың еншісінде биыл 2 бірдей жүлде. Бұл үлкен жетістік екенін айтап өткеніміз жөн. Алдағы уақытта осы берілген сыйлықтармен сіздерді спорттың биікшіңінен көреміз деген сенімдеміз. Жеңістеріңіз құтты болсын. Дарабоз интеллектуал спорттық телешоуының 3-ші маусымы 2014 жылғы үздік команданың есімін жариялау үшін ортаға Қазақстан Ақтау телеарнасының директоры Жанахмет Ағбаев шақырылады. Жалпы жаңа айтып өттік, бұл біздің телеарнадағы жобаға бүкіл облысымыздағы ең үздік деген 32 командасы қатысты, 32 мектептен, барлық аудандардан. Олардың ішінен 32-нің ішіндегі ең үздік 4 команда бүгін өз көз алдарыңызда тұр. Жартылай финалға шыққан 2 команда 3-ші орын алды. Тұлпар командасы бүгін міне ақтық сында. Әрине, Тұлпар командасы да, Қыран командасы да өте үздік ойын өрнегін көрсетті, бірақ спорттың аты спорт. Тұлпар командасы әрине кішкене ұпай санымен жеңіліс тапты, ал бірінші орында осы бірінші дәрежелі дипломмен наградталатын Түпқараған ауданы Әбдіқалықов атындағы орта мектептің Қыран командасы. Бәрекелді, биылғы жылдың бас жүлдесі Түпқараған ауданында. 3 жыл қатарынан 3 маусымда да Түпқараған ауданының командасы алға шығып отыр. Жеңіс биыл тағы да түпқарағандықтарда. Құттықтаймыз. Бір жыл бойы, бір маусым бойы біздің жобамызға қолдау көрсетіп, көмектескен үшін есімін аталатын келесі азаматтарға телеарнамыздың атынан алғысымызды білдіреміз. Алғашқы алғыс хатымыз Қазақстан Ақтау телеарнасының Дарабоз бағдарламасының жүргізілуіне қолдау көрсеткен аға жаттықтырушы Али Қабақов марапатталады. Осы 3 жылдан бері өтіп жатқан Дарабоз интеллектуалдық спорттық сайысы міне 3-ші кезеңі мәреге жетіп отыр. Бұнда да ең басты мақсат осы жас кішкене бүлдіршіндерімізді, оқушыларымызды осындай спортпен шұғылдануға, жақсы өмірге талпынуға шақыру болып есептелінеді. Биыл міне өте финалдық ақтық сайыс өте тартысты өтті. Жаңа жеңімпаздарды, жүлдегерлерді марапаттауын көресіздер. Алда да осындай сайыстар оқушылар арасында өтеді деген сеніміміз бар. Осы түсірілімді пайдалана отырып, осы облыстық аймақтық дене тәрбиесі орталығының жалпы құрамы, жұмысшы қызметкер құрамына және бізге осындай сайыстарды жарыққа шығарып, халыққа таратып отқан Ақтау, Қазақстан Ақтау телеарнасына көп-көп рахметімді айтамын. Үлкен рахмет, сыйға сый сыраға бал демекші, мінекей тағы бір алғыс хатымыз осы түсірілімге көмектесіп жүрген жаттықтырушылар Нұрсұлтан Амандықовқа беріледі. Көп-көп рахмет. Және дәл осындай алғыс хат Наурызбек Базарбаевқа ұсынылады. Және де үлкен шексіз алғысымыз Жансерек Өтесхановқа. Құрметті көрермендер, осылайша марапаттау рәсімі аяқталды. Әдеттегідей біз бағдарламамыздың соңында өз бағдарламамыздың әнұранымен аяқтаймыз. Жеңімпаздарды қолдайық. Салауатты өмірі, айнымайтын томары, білімі мен ойкені, сөнбе сәуле шырағы. Топты жарар Дарабоз, табылады шымақта, бірлік деген шымырлар, дарқандала олана. Ақыл қайрат жеңісінің бастауы, Дарабоздың жалындайды жалындайды.
қалма. Дара боз, кел оландар болашақтың достары. Дара боз. Балалықты өткізбей, қор қиял мен ойыңмен. Чемпион бол дені сау, таудай биік ойыңмен. Дара бозға болайық, өнеріңді көрсетіп. Замандасқа үлгі бол, танысым бар ел сені. Ақыл қайрат жеңісінің бастауы. Дара боз. Дара боздың жалындайды жастары. Барыңды салқатарыңнан қорқалма. Дара боз. Кел оландар болашақтың достары.